Отандық сот жүйесін дамыту стратегиясы жасалды. Жоба алдағы 5 жылды қамтиды. Ол саладағы қызмет сапасы мен азаматтардың сотқа деген сенімін арттыруға бағытталған. Құжатты талқылау үшін арнайы дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Онда отандық мамандармен қатар шетелдік сарапшылар мен ұйым өкілдері өзара пікір алмасты. Қазақстанда сот процестерінен онлайн трансляция жасау қарқынала бастады. Бұл үрдіс енді жүйелі түрде жалғасады. Саладағы тағы бір жаңашылдық елде сот әкімшілігі дербес мекеме ретінде құрылды. Ал келер жылдан бастап кассациялық сот жұмыс істейді. Мұндай өзгерістерге шетелдік сарапшылар жоғары баға беріп отыр. Мемлекет басшысының қабылдауында болған халықаралық сот әкімшілігі қауымдастығының президенті Луис Пальма өзге елдердің Қазақстан тәжірибесін зерделеуі қажет екенін атап өтті. Қазақстандықтар заманауи технологияларды тез меңгеріп жатыр. Бұл әсіресе пандемия кезінде байқалды. Азаматтар сот процестеріне онлайн қатыса бастады. Ал көптеген елде мұндай мүмкіндік болмады. Халықаралық сарапшылардың пікірінше, жаңа технологиялар арқылы сот төрелігіне қол жетімділікті қамту бойынша Қазақстан көш бастап тұр. Азаматтық сот төрелігіне келсек, істерді жедел қарау тұрғысынан әлемдік рейтингте үздік үштікке енеді. Біздің дерек бойынша Қазақстанда цифрландыру жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Әр салада осындай өрлеу бар. Бұл үрдіске сот саласының да белсене атсалысуы қуантады. Сандық жүйе судьялардың жұмысын жеңілдетеді, әрі кәсіби тұрғыда өсуіне көмекші құрал болады. Отандық мамандардың мұнымен тоқтап қалғысы жоқ. Олар сот жүйесін дамытудың стратегиясын әзірлеп, реформаларды жалғастыруды көздеп отыр. В долгосрочной перспективе стратегия создает... Стратегия болашақ соты тұжырымдамасына көшу үшін алғышарттар мен қолайлы жағдай жасайды. Ол үшін процессуалдық заңнамаларда белгілі бір тармақтар бар. Ең алдымен экстратерриториалдық және онлайн технологияны дамытуға жетті. Жиында мамандар жобаны жан-жақты талқылап, алдағы уақытта бірлесе жүзеге асырылатын шараларды пысықтады. Еркебұлан Смадияров, 24 KZ.